Шет жаңалықтарына ойыссақ, еліміздің сыртқы істер министрі Ержан Қазыханов Вашингтонда ақштың мемлекеттік хатшысы Хиллари Клинтонмен кездесті. Американың бас дипломаты еліміздің бір ОБСЕ-ге және Ислам ынтымақтастығы ұйымына төрағалық еткенін ерекше атап өтіп, Қазақстанның Ауғанстанға да тұрақтылық орнатуға қосып жатқан үлесіне алғыс білдірді. Айта кету керек, Ержан Қазыханов Вашингтонға елдің сыртқы істер министрі ретінде алғаш сапар шегіп отыр.